Сәлем достар, бүгін сіздермен торттың бетін әрлеуге арналған вафельный крошкидің рецептісімен бөлісетін боламын. Ыдысымызға 30 грамм жұмыртқаның ақуызын, яғни бір жұмыртқаның ақуызын және 30 грамм сахарный пудраны осылайынан илеуіштен өткізіп алып саламыз. Егер осындай комоктар болып жатса, қасықпен езіп салу қажет. Миксермен жақсылап араластырып алу қажет. Бөлме температурасында тұрған жұмсақ 30 грамм сары майды салып, миксермен жақсылап араластырамыз. 30 грамм ұнды осылайынан илеуіштен өткізіп аламыз. Жақсылап миксермен араластыру қажет. Пергамент қағаздың бетіне жаңағы дайындаған массамыздан бір қасық салып, осылайынан жұқа етіп жағып шығамыз. Қызып тұрған духовкада 200 градуста 1 немесе 2 минут аралығында өте тез пісіп шығады. Рецепт ұнаған болса, видеоның астына комментарий қалдырып, лайк бассаңыз қуанышты болар едім.